саяси қуғын сүргін құрбандарының саны әзірге белгісіз ал оларды ақтау жұмыстары тағы бірнеше жылға созылады бұл туралы тарих ғылымдарының докторы профессор әрі мәжіліс депутаты еркін әбіл айтты үш жыл ішінде мұрағат материалдары ретінде жетпістен астам құжат жинағы әзірленген соңғы екі жылда алматыдағы президент мұрағатында жүз жылдай жиналған материалмен тең жеті жүз мыңға жуық құжат жиналған алайда оның жартысынан көбі дұрыс сақталмағандықтан қайта қалпына келтіруді қажет етеді деді одан кейін құжаттарды ғылыми айналым енгізу керек бұдан бөлек қай санаттағы адамдарды ақтау жайы да жатыр дейді тарихшы жұмыс жалғасады осы ө, мемлекеттік комиссияның жұмыс барысында құрылған бүкіл ө, инфраструктура ол ғыл қалады ғылыми инфраструктура бізде жобалық офис бұл болды ол өзгеріп өз жұмысын жалғастырады деп ойлаймын қазір қаржыландыру мәселесі шешіліп жатыр заңнамалық негізін өзгерту бойынша заңға өзгеріс енгізу мына ақтауға жататын ө, топтарды ө, санын көбейту мәселесі әлі шешілген жоқ ол да болашақта шешілетін болады деп ойлаймын